Саламатсыздар ма? Физиканы оқытып өтті емесі пәні. Бүгінгі қарастыратын тақырымыз физика бойынша зертханалық сабақтар. Жалпы физикадағы зертханалық жұмыстар, бұл физиканы оқытуда зертханалық және практикалық сабақтар оқушылардың теориялық ойлауы мен практикалық қызметтерін ықпалдастыруға, коммуникативті қабілеттер мен кәсіптік дербестігін дамытуға мүмкіндік береді. Зертханалық жұмыстарды өткізу мақсаты нақты тақырып бойынша алынған теориялық білімді жүйелеу, тереңдету, алған білімдерін тәжірибеде қолдану біліктерін қалыптастыру және 21-ші ғасыр дағдыларын дамыту болып табылады. Жетекші дидактикалық мақсаты зертханалық жұмыстың бұл теориялық ережелерді тексеру және тәжірибе жүзінде дәлелдеу. Зертханалық жұмысты орындағанда физикалық құбылыстарды оқушылардың өздері бақылайды, тексеріп көреді, табиғат заңдылықтарын зерттейді, қолдан қайта жасайды, сандық және сапалық қасиеттерін байқап өлшейді, өз бетінше қорытынды жасауға үйренеді. Физикалық процестерді біліп тануға және өмірде қолдануға мүмкіндік болатындығын сенім артады. Зертханалық эксперимент оқытудың ең әсерлі және нәтижелі әдістеріне жатады. Зертханалық жұмыстың әдістемелік ерекшеліктеріне тоқталайық. Бірінші, демонстрациялық тәжірибені көрсеткенде оқушылар тек қана пассивті түрде бақылаушы рөл атқаратын болса, зертханалық экспериментте олардың өздері белсене қатысады. Физикалық құбылыстары өздері қолымен істеп көріп, өлшеулер жүргізеді. Физикалық шамалар мен тұрақтыларды тағандайды. Екінші, зертханалық жұмыстарды орындағанда оқушылар физикалық приборлармен, аппаратуралармен жұмыс істеуге үйреніп, политехникалық ебеліктермен дағдыларын дамытады. Олардың табиғат құбылыстарын біліп, тануға қажетті құрал екендігін көз жеткізеді. Үшінші, зертханалық эксперимент жасау үстінде оқушылар бізді қоршаған табиғат құбылыстары туралы өзінше қорытынды жасауға үйренеді. Физика заңдарының практикалық маңызын түсінеді. Физика ғылымының техникамен және өмірмен байланыстылығына сенетін болады. Бұл физиканы оқытудағы формализмді жоюға жәрдемдеседі. Төртінші, зертханалық сабақтардың оқушылар ғылыми зерттеу жұмыстарды жүргізуге дағдыланады және физика ғылымының танымдық күшіне сенім оқуға деген олардың ынта жігері артады. Зертханалық эксперименттің белгі ерекшеліктеріне қарай классификациясына тоқталайық. Бірінші, зертханалық экспериментке оқушыларды қатыстырылуы бойынша екі топқа бөлуге болады. Бұл бірінші, олардың барлығы түгел міндетті түрде орындайтын сыныптық зертханалық жұмыстар. Екінші, сыныптан тыс уақытта, яғни үйде, кабинетте жасалатын зертханалық жұмыстар болып бөлінеді. Екінші, өткізілетін орны мен уақыты бойынша зертханалық жұмыстар төрт түрге бөлуге болады. Бірінші, толық бір сабақ бойы. Екінші, сабақта қысқа уақыт мерзімде. Үшінші, физикалық практикум деп аталатын ұзақ уақыт бойы. Төртінші, сыныптан тыс уақытта өткізілетін эксперимент. Үшінші, зертханалық эксперимент мазмұны бойынша сандық және сапалық жұмыстар болып бөлінеді. Төртінші, өткізу тәсілдері бойынша зертханалық эксперимент фронтальды, әртүрлі жұмыстар жүйесі және физикалық практикум болып үшке бөлуге болады. Зертханалық эксперимент қойылу мақсаты бойынша зерттеушілік, эвристикалық және иллюстративтік деп үш топқа бөле аламыз. Бағдарламада көрсетілген зертханалық жұмыстар мен физикалық практикумдар негізінен мектеп курсы физикасында мынадай басты мәселелер эксперименттік негізде түсіндіруге көздейді. Бірінші, физикалық құбылыстарды бақылау және зерттеу. Екінші, өлшеуіш приборлар және физикалық шамаларды өлшеу әдістерімен танысу. Үшінші, физикалық шамалардың арасындағы сандық байланыстарды тағайындау. Төртінші, физикалық тұрақтыларды анықтау және олардан сан мәндерін табу тәсілдерімен таныстыру. Бесінші, техникалық құралдармен және қондырғылармен таныстыру болып саналады. Енді берілген фронтальді зертханалық жұмыстарды ұйымдастыру кезеңдерімен мына кестеден көре аласыздар.
Яғни бұл бірінші кезеңде, әзірлік кезеңде мұғалімнің қандай іс-әрекет жасайды. Бірінші, зертханалық жұмыстың мақсатын, оқу мақсатын тағайындайды, сабақтың құрылымын жасайды. Одан кейін сабақ жоспарын, яғни қысқа мерзімді сабақ жоспарын құрайды. Үшінші, осы құралдардың дұрыс жұмыс жасайтындығын тексереді. Төртінші, тәжірибені нәтижесін, қателігін тексеріп, есептеп, тиімді жолдарын анықтайды есептеудің. Одан кейін оқушының іс-әрекеті. Оқушы бұл әзірлік кезеңінде теориялық материалдарды қайталайды, құралдармен жұмыс істеудің тәсілдерін еске түсіреді. Қажет болса, эксперимент мақсатына сәйкес берілген есептерді шығарады, жұмысты орындаудың жоспарын құрайды. Екінші кезең – орындау. Бұл кезеңде мұғалімнің іс-әрекеті кіріспе әңгіме өткізеді, оқушының іс-әрекетін ұйымдастырып, олардың жұмыс істеу барысын бақылайды және оқушының жұмысының нәтижесін тексереді. Ал бұл кезде орындау кезеңіндегі оқушының іс-әрекеті жұмыс жасайды, қорытындылайды зертханалық жұмыстың нәтижесін дұрыстығын тексереді. Қорытындылау кезінде мұғалімнің іс-әрекеті үшінші соңғы кезең, бұл оқушылардың жұмыстарын тексереді, жұмыстың нәтижесін талдап, қорытындылауды ұйымдастырады. Ал оқушының іс-әрекеті жұмыстың нәтижесін талдауға қатынасу, өз жұмысын талдау деген кезеңдерден құрауға болады. Жалпы бүгінгі мәліметтер бойынша сіздерге үйге мынандай тапсырма беріледі. Бұл физика пәні бойынша 7-9 сынып оқушыларына қандай тақырыптар бойынша зертханалық жұмыс жүргізілетінін анықтаңыз және осы анықталған жұмыстарды дәптерлеріңізге тізіп жазыңыз. Одан кейін екінші тапсырма бұл E-College платформасындағы виртуалды лабораторияға кіріп, кинематика тарауына байланысты берілген зертхананың бірін жасаңыз және скриншоттап тапсырманы орындағаныңызды жүктеңіз және жұмыстың орындалу алгоритмін жазыңыз. Осының барлығын бүгінгі өтілген тақырып бойынша үйге берілген тапсырма болып саналады. Зейін қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.